Қоғамда кәмелетке толмағандардың құқықтарын қорғау деген түсінік бар. Өкінішке қарай, бұл түсініктің жылдан жылға маңыздылығы артып келе жатқанын көреміз. Заңға сүйенсек, арнайы мамандар бірнеше бағытта жұмыс жүргізеді. Ол үшін елімізде кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот құрылған. Егер енді статистикалық мәліметте жүгінетін болсақ, солтүстік Қазақстан облысының кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі сотына 2023 жылдың 12 ай ішінде 1111 талап арыз түсіп, 642 азаматтық іс қозғалып қаралатын болса, аталған кезең бойынша 2022 жылдың 12 ай ішінде 456 талап арыз түсіп, 310 азаматтық істер толығымен қаралған. Заң қаз қалпында тұрмайды. Қоғамдағы жайттарға әрі мүмкіндіктерге байланысты өзгеріс болатынын білеміз. Жаңашылдық кәмелетке толмағандардың құқықтарын қорғау бағытында да орын алуда. Біріне судья тоқталып өтті. Бұрын кәмелетке толмаған ортақ балалары бар ерлі зайыптылар арасында некені бұзу, мүлікті бөлу туралы кәмелетке толмаған балалардың еңбек, мұрагерлік, тұрғын үй құқықтарын қорғау туралы істер жауапкердің тұрғылықты жері бойынша аудандық оған теңестірілген соттармен қаралатын болса, бүгінгі таңы мына өзгерістерге байланысты солтүстік Қазақстан облысының кәмелетке толмағандар істері жөніндегі мамандандырылған аудан аралық сотпен облыс бойынша қаралатын болады. Баспасөз мәслихатында таяқтың екінші ұшы да қаралды. Яғни, кәмелетке толмағандармен жасалатын құқық бұзушылықтар туралы айтылды. Соттың судьясы Әлия Жұмабаеваның сөзінше, ол қыздар көбінесе ұрлыққа барады, ал екінші сатыда бұзақылық тұр. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсын, МТРК.